иә, қара саздың ғана емес ау, күллі қазақтың, адамзаттың қадірлі түлегі ағиық ақын Мұқағали Мақатаев ақын дейтін өлеңінде ақын жайлы айтады қызықтаңыз, бірақ сен қызықпа қыз, қызықпа қыз. Рашау, біздер патша мұжық та біз, дүзік те біз, түнерген бұзық та біз. Қызықпаңыз ақынға қызықпа қыз. Шынымен ақын жанын қалайсың ба? Шыдайсың ба шынымен талайсынға? Ақын деген бірде қарт, бірде сәби. Қартты сыйлап сәбиге қарайсың ба? Ілікпе қыз ақынның тұяғына. Зымиянда осылар зиялыда, зымиянда осылар зиялыда деп жырлап кеткен екен. Сүйте жүріп, жаңағындай жаңалайық қыз сындендерін, сосын арулар сындендерін, көптеген қыздарға арнап тамаша-тамаша тәтті туындылар жазып кеткен. Кезекте Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған ән арулар. Орындайтын бүгінгі кешіміздің құрметті қонағы Астанамыз Бейжіңнен келіп отырған Орталық қалық радио станциясының дикторы, программа жүргізушісі Ардақ Әбиденқызы. Қарсы алыңыздар.